Елордада құқық қорғау орган қызметкерлері арасында қоян-қолтық ұрыстан республикалық турнир өтті. Елдің түкпір-түкпірінен спортшылар келген. Турнирде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының кубогы сарапқа түсті. Тілшіміз Әл-Фараби Серіков баяндайды. 8 салмақ дәрежесі бойынша 70-ке жуық спортшы сынға түсіп жатыр. Өз командасына жанкүйер болып келген көрермендердің қолдауы ерекше. Республикалық турнирді халықаралық деңгейге шығаруды жоспарлап отырмыз дейді ұйымдастырушылар. Елордалық Нұрланның осы спорт түрімен айналысып жүргеніне 6 жылдай болды. Бұған дейін түрлі чемпионаттарда жүлдегер болған. Қазір Ішкі істер министрлігінде жұмыс істейді. Турнирге тыңғылықты дайындықпен келіп, жүлделі 2-ші орынды еншіледі. 2-3 апта оқу жаттығу жиын өткізіп, осы уақытқа дейін жағы спорт шеберін орындадым. Халықаралық ареналарда шығып жүрміз. Жақсы бәрін ұйымдастырып жатыр. Осы рахмет айтам, осындай жарыстар көп болса. Турнир биыл 2-ші рет өтіп отыр. Құқық қорғау саласының өкілдері жарыс алдында арнайы оқу-жаттығу жиынын өткізіпті. Өңірлерден келген спортшылардың да қызу дайындалғаны байқалады. Келесі жылы 3-ші турнирімізді әр күштік құрылымның 2 командасынан қатыстырсақ деп отырмыз. Ол дегеніміз 8 қазір салмақ болатын болса, келесі жылы салмақ санын көбейтуіміз мүмкін. Әр күштік құрылымына 8 емес, 16-дан қатысады. Жарыс қорытындысы бойынша жүлдегерлер алғыс хатпен медальдармен марапатталды. Жеңімпаздар қолдарына кубок ұстап, қайыстан белбеу тақты. Одан бөлек әр орынға ақшалай сыйлық берілді. Әл-Фараби Серіков, Ерзат Зайытхан, Хабар 24.